Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сіздерге түсіндіретін тақырыбым сандар тізбегі. Сандар тізбегі дегеніміз белгілі бір заңдылыққа бағынып тұрған сандардың тізбегін немесе қатарын айтамыз. Бес мысалдың шығару жолын көрсетем. Егер де сіздер өздеріңіз шығарғыларыңыз келсе, видеоны паузаға қойып, бес есепті шығарып, менікімен салыстырып, жауаптарыңызды тексерсеңіздер болады. Ал кеттік, бірінші есептен бастап түсіндірейін. 2, 5, 9, 14 деген сандар берілген. 14 және 27 деген. Бұл жерде бізде 2 деген сан 5 болу үшін оны нестеуіміз керек? 2-ге 3-ті қосуымыз керек. 5 деген сан 9 болу үшін оған 4-ті қосу керек. 9 деген сан 14 болу үшін оған біз қосуымыз керек 5 деген санды. 3-ті қостық, 4-ті қостық, 5-ті қостық, келесі сан біз қосуымыз керек 6-ны. Сұрақ белгісі сонда бізде тең болады 20-ға. Енді мына жерде 27 деген сан бізге неліктен берілген деп ойлайсыздар. Мына шығарып жатқан заңдылығымыз дұрыс немесе қате екендігін тексеру үшін осы 27 деген сан берілген. Егер де мен қазір 20-ға заңдылығымды жалғастырып 7 деген санды қоссам, шынымен де 27 деген сан шығады екен. Яғни шығарған есебіміз дұрыс деген сөз. Келесі. 3, 4, 7, 11, сұрақ белгісі 29 деген сандар берілген. Бұл жерде мынандай бір заңдылық. 3-ке 4-ті қосатын болсам, бізге 7 деген санды береді. 4 пен 7-ні қосатын болсам, 11 деген санды береді. Келесі. 7-ге 11-ді қосатын болсам, келесі сан сонда бізде тең болады 18-ге. Енді 11 мен 18-ді қоссақ, шынымен де 29 болады. Тапқан санымыз дұрыс. Келесі, 2 дейді, 4, 5, 10 сұрақ белгісі 22 деген сандар. 2 деген санға 4-ті қоссам 6 болып кетеді. Қосу амалын ол жерде орындай алмайды екеміз. Енді, екінші мысалдағыдай орындай алмаймыз 3-ті. Онда бұл жерге қандай амал қолдану керек? Қараңыздар, 2-ні мен 2-ге көбейтетін болсам 4 болады. 4-ке 1-ді қосатын болсам 5 болады. 5-ті 2-ге көбейтетін болсам 10 болады. Яғни мен істеп отырым. Бірінші амал жасадым, 2-ні көбейттім. Екінші амал қандай амал бізде? Плюс 1 дедім. Көбейту 2 плюс 1. Көбейту 2 плюс 1 десем, ол бізде тең болады 11-ге. 11-ден не істеймін? 2-ге көбейтуім керек. Сонда 22 шығады екен. Шығарған есебіміз дұрыс. Келесі мысалды қарастырайық. 9, 61, 52, 94, 46 деген сандар берілген. Бұл жерде қараңыздар, мынандай бір заңдылық. Мен 61 деген санды цифрларын орналастырып жазатын болсам қалай болады? Яғни 16 деп. 52 деген санның цифрларын ауыстырсам 25 болады. 94-тің цифрларын ауыстырсам егер 49, мынау 64 деген санды береді. Енді қараңыздар, 9, 16, 25, 49, 64 ортада қандай сан қалып кетті деп ойлайсыздар? 9 деген сан 3-тің квадраты. 16 деген сан ол 4-тің квадраты. 25 деген сан 5-тің квадраты. Сонда бізге мына жерге 6-ның квадраты керек болып тұр. 6-ның квадраты бізде 36. Келесі сан бізде 7-нің квадраты, одан кейінгі сан 8-нің квадраты болып тұр. Енді қараңыздар, сұрақ белгісінің орнына мен 36 деп жазып қоя алмаймын. Неге? Себебі мен цифрлардың орнын бастапқыда ауыстырып жазғанмын. 25, 16 дегендерді. Енді сұрақ белгісінің орнына санды табу үшін мен 6 мен 3 деген санның орнын ауыстыруым керек. Сонда 63 болады. Келесі мысал. Келесі мысал бізде 2, 3, 5, 10 сұрақ белгісі 40 деген сандар тұр. Егер де мен 2 мен 3-ті қосатын болсам, бізге келесі, яғни 5 деген санды береді. Ал егер 2, 3, 5 деген 3 санды бір-біріне қосатын болсам, бізге қандай сан береді? 10 деген санды береді. Қараңыздар, 10 деген санды табу үшін мен 3-ін қостым, 5-ті табу үшін 2-ін қостым, сұрақ белгісінің орнына келетін санды табу үшін мен істеймін 4-ін қосам. 4-ін қоссам 20-ға тең болады.
Келесі санды, яғни 40-ты табу үшін не істеуің керек? 2-ден бастап 40-қа дейінгі сандарды қосуың керек. 20-ға дейінгі сандарды қосуың керек. Сонда 40-қа тең болады екен. Жақсы, сау болыңыздар. Келесі сабақтарда жүздескенше.